Көп балалы ана көп балаға жылуын сыйлап жүр. Елордадағы мектепке дейінгі білім беру мекемелері желісінің негізін қалаушы Айшат Вагапова жағдайы төмен отбасылардан шыққан 50 балаға тегін тәрбие беруде. Олардың аналарында жұмыспен қамтып отыр. Түрлі тағдыр, түрлі ұлт өкілдері жиналған қарашаңырақ иесі жайлы тілші тарқатады. Бұл балалар алаңсыз балашақтан бақытты болашаққа дайындалып жатыр. Олардың әрқайсынан қайрымды адам шығару тәрбие ошағының міндеті. Балабақшаның өзі де жанашырлық жемісі. Приехали мы в Казахстан 20 лет назад. 20 жыл бұрын Қазақстанға Шешенстаннан көшіп келдік. Өзім педагогпын. Балалармен жұмыс істеу ең ізгі арманым еді. Жолдасым да мені қолдады. Алғашында мектеп жабдықтарын дайындадық, кейін жұмыс киімдерін тігумен айналыстық. Қиыншылық кезде мойымай еңбек ете бергенім рас. Президент жеке бақшаларды ашу керектігін айтқанда, қуана-қуана үйімізді балабақшаға айналдырдық. Алғашында 6 бала болды, кейін кезек көбейді. Осылайша мектепке дейінгі ұйымдар желісін құрдық. Бүгінде бұл желіде 800 бала тәрбиеленуде. 50-і көп балалы және жағдайы төмен отбасылардан шыққан. Әзербайжаннан келген Севинч Достиеваның қызы да осында. Тәрбиешінің көмекшісі болып жұмыс істейтін ол. Қиын сәтте демеу болар жандардан пана тапқанына қуанады. 5-6 ана бар сондай. Баласы тегін келіп жүр мына жерге. Өте жақсы адамдар, жақсы садик, жылы, коллектив жылы. Оқысы садикте жұмысқа тұрғаным үшін, балабақшаға жұмысқа тұрғаным үшін өзімі бақытты сезем. Балам осы садикте жүрген үшін өте бақыттымын. Балабақшаларда тағдырдың түрлі тауқыметін тартқан 20 жұмысшы бар. Барлығы да Айшат ханымның қамқорлығын сезінген, әрі оның ерік жігеріне тәнті. Бұл жерде 5 мезгіл тамағын ішеді, бис, үйірмесі бар, салево дейтін тұзық бөлмесі бар. Және де бұл жердің қалайсам от ұжымы миыған қатты ұнайды. Дружна дейді ғой сол себепті. Осы яқты жұмыс істеген маған қатты ұнайды. Меня сетсады в городе. Бізде түрлі ұлт өкілдері бар. Барлық балаға бірдей жағдай жасаймын. Тегін тәрбиеленіп жатқандарда үйірмелерге қатысады. Ағылшын тілі, робототехника бәрі бар. Өзімде көп балалы анамын. Қиындықты көрдім. Сондықтан аналарды барынша қолдағым келеді. Мен ешкімнен көмек сұраған емеспін. Балаларымның болашағы үшін еңбек етіп келемін. Қазір олар көмекшілерім. Менің ойымша ешкімге шағым айтпай, өмірге әкелген ұрпағына дұрыс тәрбие беру керек. Үлгі болу қажет. Өнегелі ана, үлгілі кәсіпкер Айшат Вагапова кішкентай қазақстандықтарды үлкен болашаққа осылай бағыттауда. Адал ембек, табандылық пен кіршіксіз арман жемісін берері анық. Мерей Мұратхан қызы, Ерзат Зайтхан, Хабар 24.